мәселе мақұлмен емес, ақылмен шешіледі. Елдің мұңын мінбердегілерге жеткізу үшін сенбінің кешінде Қазақстанның бас арнасында жолықтық сізбен. 300 мың арасын үтір ғана бөліп тұрған қазақ елі. Ассалауму ғалекум. Нысыпым Нартай, әкем ата Аралбай. Бүгінгі мәселе мынадай. Мен Балгердің алдына бардыңыз ба? Дегеніне илануға бола ма? Ғайыпты болжаймын дегендерге имандай сеніп тақырып отырған талай бар. Алаяқ Балгермен құмалаққа қарап ертеңді болжаймынмыз дейтіндерге алданбаудың жолы қайсысы? Айтамыз. Емшілер мен көріпкелдер шынында нені көреді? Оларға қай атасының аруағы қонып жүр? Үкі таққандар мен адамды малдың қанына шомылдырып жұртты жынды қылғандарға ел неге құмар? Оларды ауыздықтау мүмкін бе? Өмірден баз кешіп жүрсіз бе? Жоспарларыңыз орындалмай жатыр ма? Оқуға түсіп мынадай дипломға ие болғыңыз келе ме? Немесе қыруар қаражатты тез таптыңыз келе ме? Болмаса өмірлік жар таңдауда қателесіп кетуден қорқасыз ба? Болашақта не болатынын білгіңіз келе ме? Хабарласыңыз. Кейбір телеарналарды қосып қалсаң, хабарландыруларды ашып қалсаң, осылай көгілдір экранда көкіп отыратындар көп еді ғой бізде. Шынын айтсам, эфир дейтұғын құдіреттен тілімдей уақыт ала алмай, сөлді сюжетпен мәнді мақалаға орын таба алмай жүрген әріптестерімнен осылай отыратындардың не артықшылығы бар деп көп ойлайтынмын. Сөйтсем, соқыр сенім екен ғой. Кімді айтсаң сол келеді демекші апай. Біздің студиямызда жайша жүрсіз бе? Әшейін жүрмін ғой, құмалақ шашып жатырмын. Жақсылық істеп. Нартай, үйіме жүре берсін. Жарайды. Хош, расында осындай соқыр сенім ғой. Ақылды адамдарды ақымақтық адамдарға апаратын. Мұндай шала мас бақсыларға барып, басырып дендеген дерттен айығамау деп сенетіндер де көп бізде. Тіпті жүздеген, мыңдаған адамның сағаттап, тәуліктеп тізімделіп талай тәуіптің алдын тоздырғанын білеміз. Қайткенде аяқтан тұрып адам болып кетем деп өзі адасып жүрген мұндай кейіпкерлерден жәрдем сұрап барады. Ал олар қайтеді? Мен тамыр ұстаймын. Ес, оқыдым газет. Тамыр ұстаймын. Оқыдым. Қолында екен, айна екен. Кен. Нағылды. Нағылды. Не болды? Аталарым келіп отыр. Кім? Танымайсың оларды. Жасың қаншада? 27-те. 27-те. 81 жылысың ғой. Ой! Ой, ой! Таза 81-сің. Қайдан біліп қойдың соны? Әзіл де болса, астарында зіл бар мұның. Адамды алжастырайын десе, Құдаймен құрдасындай ойнайды екен дейді. Сол айтпақшы, дертті сынаққа берсе шипасын өзі тарту ететін тәңірдің тірлігіне араласамын деген бәтшағырларға бас ұрып барады жұрт. Бұлар өз кезегінде ақырып, бақырып, үшкіріп, түшкіріп, адам емдегендей болып, науқасыңнан құлан таза айықтырам деп уәдені үйіп төгеді. Үкінің қауырсының қақ төбесіне қадап болмаса, емделуге келгендерді қамшымен сабап шипа дарытам дегендер 90-шы жылдары көп болды. Өйткені ол кезде ел қиындықтан әбден титықтап, жанына жұбаныш іздеп, жылы сөз естісе жібіп сала беретін. Ал бүгінгілерге не жорық? Тәспі тартып, үкілеп, ақылеп емдеймін дегендерге таласып, телефон шалып, кезекке тұрған жұртқа соңғы уақытта таңдау көбейді. Мәселен, оңтүстікте науқасты түйенің кіші дәретімен емдейміз деп жарнама жасағандарды да көрдік. Жұрт барып жүрген көрінеді, ішіп жүр демек. Айтпақшы, бұл бақсы тәуіптердің тентек тірлігін тілге тиек етіп, түйреп кеп кеткенде көбісі дөң айбат шеге жөнеледі. Сасқан үрек артымен жүзедінің кері әйтеуір. Әруақ па бізде? Аузында айыршымет әруақтар айтсын. Кешіріңіз. Кешіріңіз, кешіріңіз. Мен кешіргенмін, әруақтар кешірмейді. Өздері кешірімге мұқтаж әруақ пен адамды қорқытады бұлар. Жұрт имандай сенеді сосын, сонда кім ақмақ? Тәуіп бақсылардың ақылға сыймайтын тірлігін жұртты жалған тірлікпен жынды қылған әрекеттер Нұрбек Бекбау жеткізеді. Алешка, какого цвета пирамидки? Обе белого. Андрюшенька? Обе белого.
Оленька. Обе белого. Вовочка, посмотри, какого цвета пирамидки? Негізі мынау үш балаға да пирамидалар аппақ деп айту тапсырылған. Соңынан келген балақайды сынап көрмекші ғой енді. Ол не дейді? Ол алдындағы заттың әуелгісі ақ, кейінгісі қара екенін көріп тұр. Бірақ көпшілік ақ-ақ дегесін өз көзіне өз сенбей жұрттың ығына құлады. Жә, советтік эксперименттен не айтқымыз кеп тұр? Тәуіп бақсы дегендерің тұп-тура осы тәсілге жүгінеді. Олар түрлі жолдар арқылы алдын ала өзін әбден мақтатқызады. Жарнамасы жер көкті жарғасын жұрт келе бастайды. Бірақ келген адамның бәріне ем қонбайды. Қызығы сол пұшайман болған пенделер бұ жайында ешкімге айта алмайды. Неге? Себебі құлан таза айықты, шипа болды деп көпшілік шулап жатқанда қалай ғана көпке қарсы шығады ол. Они просто стесняются. Дәл осы тобырлық сананы, яғни көпшіліктің пікіріне қарсы келе алмауы емші тәуіптер қатты қолданады. Емші бала Ербосын туралы да осыны айтар едім. Мен бұл баланың видеосын 3-4 жыл бұрын көргенмін. Ол кезде өзінің емші екеніне ол күмәнмен қарайтын, және өзі бұл ісіне қылмысына ұялатын еді. Қазір ол емші емес екенін жақсы түсінеді және ісіне ұялмайтын халге жетіпті. Бұл қорқынышты. Адамның сөзімен іс қимылына қарап мінездеме беретін бұл сарапшы Ербосының бойында ешқандай да қасиет жоқ. Ол бар жоғы тәжірибелі алаяқ деп отыр. Бұл қылмысқа оны ата-анасы әкелген болуы керек. Яғни сен қасиеттісің, ауруды емдейсің деп баланың миына сіңдіріп қойған дейді ол. Қарапайым ғана сумен ауыр науқастарды емдеуге болады. Ондай тарихта болған. Соғыс уағында дәрігер қарапайым ғана суды науқастарға таратып шығады. Англиядан сомдық дәрі келіп, ішетін болсаң үш күнде жазыласың деп. Расымен ішкен науқастың түгелі аттай боп айығып шыға келді. Не құдірет дейсіз бе? Олар жай ғана су ішіп жатырмын деп емес, шынымен дәріні тұтынып жатырмын деп сенген ғой, өздерін сендірген. Емшінің үшкіріп түшкіргенінен, қамшымен сабалап ұрғанынан жазылып кететіндер де осыған сыйғызуға болады. Алайда құр сенім аздық ететін аурулар бар. Ол кезде қамшымен сабала, темір жала көмектеспейді. Ол дерттің емі біреуі ғана. Тиісті дәрмек қабылдап, дәрігердің қарауында болу. Өкінішке орай, көп жұрт ауру енді басталғанда емші жағалап кететіні бар. Тәуіптен тәуіп қоймай аралап, соңыра дертті асқындырып, енді кейіп отырған кейіпкерге сөз берсек. Бауырым жаман ауруға таппаған болатын. Сонымен әртүрлі ем-домдар іздедік. Бір жерде мықты емші бар екен, бақсы бар екен дегенді естіп, соған барған болатынбыз, өзіміз апарған болатынбыз. Егерек ол емші бүкіл дәріні, дәрмекті тоқтату керек, әйтпесе ем қонбайды, өзім ары қарай мен айтқанымды сендер деп, жаңа бауырымда соған қатты иланып, сеніп қалды. Дәрін тоқтатты шу. Дәрін тоқтатып бастады. Тек соның айтқанын істеп, жаңағы соның ем домына, соның оқығандарымен жүрді. Не керек, соңында ауыр одан сайын асқынып, тіпті бауырымызды жоғалтып алдық. Иә, төбесінде үкісі бардың тірлігінде осындай мүкісі көп екенін былайғы жұрт біле бермейді ғой. Әшкере етпегесін әкіреңдеп жүр әне. Ал халық хабарсыз, барып жатыр, барын беріп жатыр. Бас, бүйірді бас! Бол қарай! Бол қарай! Бол қарай! Жә, бақсы тәуіптің барлығын алаяқ деу дұрыс болмай. Шын бақсылар бар. Е, олар от жалай, шоқ үстінде жүреді, бірақ көз жұмып ауыз ашпай тұра тұрыңыз. Дін ғалымдар айтып отыр. Бақсы балгер мұндай кереметтерді жындардың жәрдемімен жасайды деп. Пері шайтанның көмегіне сүйенсе, оларды өзіне бағындырған әуле шығар ол деп ойлап қалдыңыз ба? Әсте олай емес. Шын мәнінде бақсы сол лас бәлекеттердің бұйрығын бұлжытпай орындаушы ғана. Заманауи тілді айтады ғой, жанын шайтанға сатып деп, сол жанын шайтанға сату қарама-қайға түсумен не бір адамның қолынан келмейтін, діндердің қолынан келмейтін сондай ғажайып бір көрсетуге ол кез келген ұлтта, кез келген діни рәсімдерде бар нәрсе ол. Бақсының емдеу тәсілдерін көріп пе едіңіз? Бойыңнан бүкіл кесір кетеді деп мал астынан еңбектетіп өткізеді, сорғалап тұрған қанмен шомылдырады, сүйекпен сабалап ұрады, айдаладағы үңгірге яки молаға түнетеді. Бұл не, емдеудің ала бөтен тәсілі ме? Жоқ,
Осылай бақсы тәуіп жын периге құлшылық қылады екен. Ғалымдар айтып отыр. Бақсыға барсаң, күнә ғана арқалап айтпайсың. Сол құшнаштың құжынаған жындарын да жұқтырып алуын кәдік дейді. Тәуіп адамда өзіне зияны келмейтін аяттарды оқиды. Сол арқылы оның өзінің жыны өзінде жүре береді. Бір тәуіп адамда 1.5 миллионнан 1 миллион, 2 миллионға шейін жын болады біліңіздер. Бұғып атады, шіріп атады олар. Жинап айтатыным, салауатты өмір сүріңіздер. Көздеріңіз, көкіректеріңіз ояу жүрсін. Әне, жолымды ашам деп барып, жын жыбырды өзіңмен бірге үйге алып қайтуың мүмкін екен. Сізге мұндай пәлекет керек пе? Қанша көпі? Жүз. Еркексің бе? Еркек. Жалғыз өзің бе, или бар ма тағы да бұл ішінде? Бар. Қаншасың да? Көп. Енді көрермен сізге сұрақ, қай палшы бақсыны көрдіңіз? Жоқ іздегенде, малың пәлен үйде тұр, орның аты түгенше деп анық айтқан. Ондай болған емес болмайды да. Әйтпесе олар базар жағалап тиын термеқ, терге орындарына жұмысқа кіріп алмас пет. Немесе жер асты байлықтарын тауып тізеден кенге кенеліп отырмайтын бет. Байып кетуіне кім кедергі? Жоқ, өйте алмайды. Себебі бұлар әлемнің білгірлері емес, шарлатандықтың дүлдүлдері. Нұрбек Бекбол, Олжас Берікбай, мәселе. Денең тітіркеніп кетеді екен. Бақсы тәуіптер де оған барып тәу етіп жүргендер де бір ойланар деп сенейік. Қазақта сынық салатын, қажетсіз қанды алатын емшілер әуелден болған. Оны жоққа шығарудан аулақпыз, бірақ әлгі Нұрбектің сюжетіндегілердің суайттығы әмбеге аян боп қалды. Бұлардан бөлек тағы бір топ бар. Бір Алладан асқан сценарий жоқ екенін білсе де, көрінген жерге жайғаса кетіп, надай картаны ашып, немесе саулық қойлардан қалған қажетсіз құмалақты шашып, әйтеуір өзіндік бір болжам жасайтын бөлек бір әлемнің өкілдері бар. Ресми мәлімет бойынша 3000-ға жуық бақсы балгер тіркеліпті біздің елде. Тіркелмегендері одан да көп. Олардың тірлігі шамамен мына көрініске саяды. Мәселен, құжатың жоғалса, базарға барасың. Сол жерден хабарландыру дейтін жер бар ғой. Көрім говорить мәтеді хабарландыру. Соған барасың да 200 теңге бересің. Сөйтіп пәлеше түгеншенің документ жоғалтып хабарлатасың. Сосын 5 минут күтесің, сіз әкеп бересің. Сосын маған 500 теңге әкеп бересің. Оны сразу жаға бара алмай ма? Соған менің жетпей тұр ғой, ноғат болып тұрсың. Театрда ғой, балгерің былығын бетке айтып тұр ал. Өмірді өз аяғымен барғандарды жіпсіз байлап алады әлгі болашақты болжағыштар. Мына бір ескі де болса, есті әңгіме бар еді ғой. Айтайын, баяғыда әз Жәнібек халықты жинап, үш арсыз, үш ғайып болады, соны кім табады депті. Жиылған халық көп дағдарып, үш арсыз, ұйқы арсыз, күлкі арсыз, тамақ арсыз деген. Үш ғайып, қонақ ғайып, несібе ғайып, ажал ғайып депті. Неке ғайып дейтінде сөз бар. Байқасаңыздар, үш ғайып та алдағы уақытта болатын нәрселерге байланысты. Қонақтың қашан келетінін, несібен қандай болатынын, ажалдың қашан қай жерде келетінін білмейсің. Яғни, болашақ та ғайып. Кез келген ертеңгі күнің ғайыпқа жатады. Біз өзімізді әлімсақтан мұсылманбыз дейтін халықтан едік. Ғайыпқа иман келтіру мұсылмандық. Алла Тағала Құранда мұсылмандарды ғайыпқа иман келтіреді деп суреттемейтін бет. Ал балашы болашағыңды болжаймын дегендерге пайғамбарымыздың хадисін баяндап берермеді. Онда Алла Тағала жұлдызды тек үш мақсатта жаратқан: аспанды безендіруге, адасқандарға жол табуға және балшыларға ақпарат ұрлайтын шайтанды ату үшін деген. Құмалаққа сенгіштеріңіз болса, бері қараңыздар. Жандарбек Бұлғақов былай деп еді бір айтыста: бұл дүниеде Аллаға серік қосып, білгің келеді болашақ дерегіңді. Құмалақшы кемпірге жүгінесің, Алла алдында түсіріп беделіңді. Өзіңнен тиын тебен тілеп отқан ол кемпір қайдан берсін керегіңді. Қазағым осыншалық аңқау медің, көтерген түбітесік шелегіңді. Қойдың өзі менсінбей тастап кеткен құмалаққа сыйынып не көрінді? Не көрінгенін әлия әшім көрсетеді.
құмалақтан тағдыр, алақаннан болашақты көретіндер көп екен. Көзім жетті. Сюжетке түсірейін деп ғаламторды ашып қалсам, балгері, бақсысы бар, сам сап тұр. Телефондарына дейін жазылған. Марал апа дегенге хабарластым. По телефону тоже палашам, қызы. Оқимын, палашам. По телефону мен сізге қалай нетем сосын, қалай... Мына номерде кибер кошелек есть, отправить и позвонить. А, қанша отправить надо? 3000. Міне құдірет, 1000 шақырым алыстан ақ болашағымды сым арқылы сезіп айта салмақ. Километрлерді пысқырмайтын апама ақша жіберуге асықпадым. Базардағы апаларыма кеттім. Қиналып тұрсың, қазір өзің ойың екі бөлініп тұр. Душа мне спокойная, какой-то скажем, неприятный разговор болып тұр ма, или кедергі болып тұр ма. Балгерге бақытты адамның бармайтыны белгілі ғой. Апам сені бірдеңе мазалап тұр деп бетіме әрі қарап, бері қарап, ақпарат алғысақ келді. Түр бермедім. Есесіне қарсы шабуылға шықтым. Күйеуге шықпайын ба? Күйеу, айтым багаз, барлық жоғын жауып тұр дейді. Екі біріне қысылып қиналып тұрсың, не жұмыс жағдайына, не семейі жаман болбай тұр дейді. Күйеуге шықпайсың дегені қызық болды. Мен тұрмыс құрғалы қашан. Бірақ бар бір, біз ғазыз дейді, сіліні, сіліні. Апама бір ұпай, дұғаларды алу керек деп ымдап жіберді. Ымдығым түсінбесін, аласыз ба дедім. Адрес бандаймын, емдейм, не қалам, 5 литрлік су керек, су оқып берем, шай керек, шайға оқып берем, не сабын, көр сабын, шампын, адрес ба. Солардың барын оқып берем, сен ақшын ойлағанда тұрмай өзіңден денсаулың болмайды. Ақша табылады, а денсаулық табылмайды ғой. Міне психологиялық қадам. Ақша демекші, бір апта бұрын барған балгер Бону. Маған ақшан көп болады дегенді. Жасын 40-тан кейін байлық келеді, оған деген таксибе. 40-тан кейін ой бұрқан талқан болады. Ақшан көбейіп кетеді. Айтқаны келсін. Ал Алматыға, күллі тұмыдыға танымал бақсы келді дегенде естігенде елең ете қалдым. Көмекшісіне шықтым, келісті, келді. Менің ата-бабамның қанында қасиет бар. Әкемнің бабалары бақсы болған, анам жақта дуагерлер көп. Үлкендердің қасиеті 5-ші ұрпаққа келіп тоқсат деген екен. Мен олардың 5-ші ұрпағымын. Жанна өзін өлтірмек болған құрбысын аман алып қалған. Содан бері 20 жыл болды. Тумағанды тудырып, ауру барды емдеп келемін дейді. Бір клиентімнің миында ісік бар еді. Онымен қоса ұзақ жыл бала көтере алмай жүрген. Мен баланың пәк энергиясын тартатын дұғалар оқып, оны сауықтырдым. Қазір егіздің анасы. Жанна әріптесімнің жарқын болашағын айтып та қуантып қойыпты. У вас линия жизни очень длинная. Порядка 70-80 даже лет. И причем она достаточно ровная у вас линия идет. Это говорит о том, что здоровье будет хорошим, не будет никаких перепадов. Күйеуге шығарамын, жол ашамын. Бақытты етемін деген балгерлер қазір жұртты алдап ақша тауып жүр. Алайда Алла қасиет бергендер жоқ деп айта алмаймыз. Оларды тарихшылар да мойындайды. Ақтамберді жырау былай деген екен, мүмкін бе сондай болашақты болжаған екен деген ұғымдар бар, емшілер. Немесе көбіне халықтың арасында қазіргі кезеңге дейін дамып келген сынықшы деп аталынады, немесе емші деп аталынады. Халық еміне сенетін отбасы осы. Ұлдары Сүлеймен ойнап жүріп қолын сындырған. Дәргерге бармай бірінші сынықшыға келіпті. Дәргерге бармаған ғой, папасы алып келген осыған, өздері емделген ғой бұқсыге. Бұрын емделген бұқсыге. Содан жақсы болған өздері, результаты жақсы болып шыққаннан кейін осы кісіге өздері келіп тұр. Біз келген кезде сынықшы Мырзабек қабыл бала Сүлейменнің сүйегін орнына қойып үлгерген. Жылқының майын жағып қойып, қазақша гипс салып жатыр. Қазір бүйтіп былқылдап тұр ғой сынған жер. Сол себептен міне мынаны бүйтіп отырып, міне сүйегін міне түзеп отырып, жинап міне дұрыстап отырып, міне былайынан түзеп, міне астына міне қарап, міне астыңғы жағына міне салақтап төмен түсіп кетпеу үшін мына менің қолымда өзімде мынандай енді Алла тағаланың берген бізге несі мына қолымыздан бір рентген де бір жағынан мына қолмен көреміз. Мынаның енді преимуществосы мына неден ағаштан жасалған. Ана неден жасалғанда ол қысады. Ана өзі гипсті жай күнде жұмсарып тұрады да былай не болғаннан кейін ол қатқаннан кейін қысып. Ауырады ма?
Мына жағын міне аса қатты қыспаймын. Өйткені ана білек жағы қатты қысылып кетсе, ана қолы қан жүрмей, қолы ауруына. 5 күннен кейін бір қараймын. 5 күннен кейін. Сол 5 күн сайын қарап отырамын. 5 күн сайын. Ну, бұл енді бір 20 күнде уже жазылып кетеді. Тарих сынықшыларға сенеді. Себебі жаугершілік заманда жараланған батырларды емдеген осы қасиеті бар адамдар. Түрлі тәсілмен. Мысалы, адыраспанды алып, жаман энергияны қуған былай. Адамдар та. Е, ауран тазалтады. Міне, қазір өзі ескеңіздерші. Ескесеңіз міне. Мынау өтті сондай есі керемет күшті. Міне. Мен үлкен шешемнің потомственный дейді ғой, тұқым қуған емшілік. Сол бала кезімізден сол берілген, сол ол кісі әмбе сынықшы болған, әмбе бақсы болған. Түс көреміз, түспен жорыймыз. Алдын ала уже болжап бәрін біліп отырасың. Көрем дейтіндерге қазіргі жұрт имандай сенеді. Төпке тағдырын тапсырып, мәселесін шешкізбек. Қазір оқыған көз ашық білімді адамдар да сондай бақсы балгерлерге жаңағы жүгініп, жолымды аштырып жатырмын, жаңағы бизнесім жүріп жатыр. Елмаса жаңағы бір осы бақсылардың, балгерлердің арқасында менің жұмысым алдыға басты деген жаңағы наным сенімдер. Олар өзіне өзі алдау. Менен солай айтар едім, алдау деген дүние ол уақытша болуы мүмкін. Егер тағы да сондай сәтсіздік болатын болса, оларда үнемі жаңағы бақсы балгерлерді іздеу, ол соған жаңағы тәуелді болу. Алдау, сенімге еніп, елді өзіне байлау, тәуелді етіп, теңге сору. Мәселеңізді тәуіп емес, өзіңіз ғана шеше аласыз. Әлия Шым, Азамат Кәкен, Бақтияр Омаров, мәселе. Айтылғандардың ақ қарасын анықтап аласыздар деп сенеміз ағайын. Көрерменге нақты зерттелген ақпаратты ұсыну біздің міндет қашанда. Келдек қалам ұшында көк найзаның сұсы бар деп, мұқым елдің мұңын мінбердегілерге жеткізу үшін наурызда эфирге қалам мен қаруланып сөзден түйін түйуге шыққанбыз. Содан бері баспанасы жүрген жұрттың мұңын айттық. Қара басына қара шаңырақ бұйырсын деп шырылдады тілшілер. Одан соң еліміздің әр өңіріндегі тас талқан болған тас жолдарды сөз еттік. Елдің есін алатын несие атты нәубетті тілмен түйреп тастауға да тырыстық. Өз өзіне қол салатын ағайын ойлансын деп ол тақырыпқа да бардық. Құрметті біздің көрермен, сіздерден келіп жеткен арыз шағымдар бойынша да біраз сюжет жасалды. Мәселені мақұлмен емес, ақылмен шешуге тырысып бақтық. Осы тұста айтуға айтылды, нәтижесі не болды деген сауал тууы заңды. Бағдарлама жазғы демалысқа кетпес бұрын сіздерге біз айтқан дүниелерден дүние төңкеріліп кетпесе де, тілшілердің тірлігі қайсы тұста не тындырды деген сұрақтарға жауап беруді жөндеп таптық. Елдің алдындағы біздің есепті Айбар Төлжанлы оймақтай қылып түйеді. Мәселенің алғашқы саны 18 наурызда көрерменге жол тартты. Көктем шықпай тұрып, көктемде болар апатты білмекке еліміздегі ең көлемді су қоймаларына бардық. Соның бірі Бұқтырма. Ақпанда ақтер көктер боп, қар домбылап жүріп ақпарат тараттық. Қатты аяздың кесірінен 1 сағаттық жерге 5 сағатта әрең жеттік. Кешке қарай Бұқтырмаға баратын жол жабылып қалған тағы бар. Мен шығыста жүргенде әріптесім Әлияшым қақаған суықта Қарағанды облысындағы су бөгеттерін түсірді. Биыл да су тасқыны болу мүмкін екенін халыққа да, биліктегілерге де ескерттік. Айтқанымыз айдай келді. Қарағанды, Шығыс Қазақстан мен Ақмола облысының біраз жерін су шайып кетті. Халық жылдағы өмірін сүріп отыр ғой, бірақ жалпы өз-өзіне нетпесе оны ешкім көмектесе алмайды. Үй жоқтың күйі жоқ. Жылдап тұрғын үй кезегі жылжымаған отандастардың өтінішін жауаптыларға жеткіздік. Әріптесім Нұрбек Бекбау мемлекеттік қызметкерлердің пәтерінде кімдер тұрып жатқан түгел зерттеді. Сюжетімізге арқау болған 12 жыл кезекте тұрған Тілеужановтар отбасы қазір баспаналы болды. Мемлекеттік бағдарламамен салынған үйден 3 бөлмелі пәтер бұйырыпты. Өте қуаныштымыз осылай. Әуелі осы Алла тағаланың арқасында деп ойлаймын. Одан қалды сіздердің көмектеріңізбен. Сіздерге де көп рахмет. Одан кейін бізге қашан жол төселеді деп хабарласқан халықтың базынасын тыңдауға аттандық. Әсіресе тәуелсіздік алғалы жолдары жөнделмеген батыстағы бөкей ордалықтардың жағдайы қиын. Бардық, жүруге келмейтін жолдармен жүреміз деп батпаққа батып Невада түнедік. Бастысы халықтың мұңын тыңдап жауаптыларға жеткіздік. Сюжетімізден кейін Орал Сайқын бағытындағы жолды жөндеуге қомақты қаржы бөлінгенін білдік.
Жоғары білімі бола тұра жұмыссыз жүргендердің жанайқайы да біздің мәселе де қозғалды. Нәпақа табамын деген азаматтардың біразы қазір құлбазарда жалданып жүр. Ол жаққа да бардық. Жұдырық жұмсамақ болғандар да табылды. Әріптесім Әли Әшім жұмыспен қамту орталығына жұмыс іздеп барды. Тапты. Таныссыз жұмысқа тұруға болатын дәлелдеді. Айлығы аз болса да жұмыстың көп екенін елге ескерттік. Табылған жұмыстың ақысы ас судан артылмайтын ақжағалыларға айттық. Несиенің кесірі. Қазір 1,5 миллион отандас банкке берешегін қайтара алмай сандалып жүр. Бұл шырғалаңнан қайтып шығуға болады, ел білсін деп айттық. Нұрбек Бекбау оңтүстікке барып, дарақы тойларға миллиондар шашылатын көріп шошып қайтты. Ысырапты тыюдың жолдарын көрсетті. Жетімін жылатпаған Қазақ даласында қазір 147 жетімдер үйі бар. Атана қамқорлығынсыз қалған 30 мыңға жуық жеткіншектің жағдайы қалай екенін жеткіздік. Бұрынғыдай емес, балалар үйіндегі тәртіпсіздік біраз азайған. Дегенмен жетімнің ақысын жейтіндер азаймай тұр. Зерттедік, көрсеттік. Азартқа арбалғандар былтыр 22 миллиард теңгені казинода қалдырған. Ғалымдар құмар ойнайтындарды ауру деп отыр. Қалай айығуға болады? Жолдарын айттық. Сюжетімізде көрсеткен Ерлан Ерболұлы қазір казиноға аттап баспаймын дейді. Сенейік. Ғалымтор қолданушыларын зерттеп жүрген сарапшылардың айтуынша, қазір интернеттің инесіне отырғандардың саны азайған. Біз де айтып едік. Соңғы 2 айдың ішінде зерттеп келе, осы 16 жасқа дейінгі жасөспірімдердің әлеуметтік желілерге деген мысалға белсенділігі азайған. Шешілмейтін шырғалаңға айналған проблемасын биліктің құлағына жеткізсем деген жұртта қисап жоқ. Мәселе эфирге шыққалы журналистер мен продюсердің телефонына тыным болмады. Расымен осы мәселе бағдарламасы шыққалы бері берілген номерлер арқылы, әлеуметтік желілер арқылы көптеген көрермендер хабарласып проблемаларын білдіртіп жатады. Күніне шамамен қателеспесем 30-40 көрермен хабарласып өзінің ой-пікірлерін білдіреді. Хабарласып тұрыңыздар, біз мүмкіндігінше сіздердің сұрақтарыңызға барынша жауап береміз. Мәселе эфирге шыққалы сауырына қамшы салдырмады. Телеөнімдердің рейтингісін бақылап отыратын мамандар тәуір сандар айтады. Рейтингке алса ауыл мен аудандардағы елдің көрсеткіші енбейтіні белгілі. Десе де кез келген жобаның жүрегі де тірегі де халық. Әділ бағасын көрермен береді. Ұлттығардан қарайсыз ба? Мәселе бағдарламасы ұнай ма? Айтып кетіңіз. Ұнайды. Қараймын, ұнайды. Осы қазіргі қоғамға керекті бірде бірегей бағдарлама деп айта аламын. Кез келген моменттерді ашып, ең бірінші сол қазақша бағдарламаларды қараймыз. Мәселе бағдарламасын көресіз бе? Мәселе бағдарламасын көремін. Жалпы ұнай ма сізге? Жақсы, жақсы, жақсы. 3-4 айдың ішінде біраз жерді аралап тастадық. Шіліңгір ыстықта Қызылорда облысындағы үңгірге барған Нұрбек Бекбау әбжыланға шағылып қала жаздады. Ол аздай басына жарғанат қонып шашын бүлдіріп тастады. Аман болса басым тағы шығар шашым деп жүр. Қызмет солай. 18 миллион халықтың проблемасын көрсету бізге ғана тіреліп тұрған дүние емес анық. Бірақ мәселе қарапайым көрерменнің сөзін қиып тастамай эфирге ұсынатын жұрттың өз жобасы болды. Солай болып қала бермекте. Айбар Төлжанұлы, мәселе. Бүгін мәселенің 17-ші шығарылымын көріп отырсыздар. Аса мәртебелі біздің көрермен. Бұйыртса, араға ай салып қайта жүздесеміз. Ол кезде мына студияда мұндағы техникалық жарақтар да бұдан әрі тартымды, бұдан әрі заманауи бола түсетініне кепілдік береміз. Ал қазір бүгінгі күнге дейін сіздер үшін талмай, түн қатып жүріп қызмет қылған мәселе тілшілерінің сіздер біле бермейтін экранның бергі бетіндегі тірліктерінен бір үзік бейнебаян. Бірге көрейік. Құрметті көрермен, бұйыртса 2017 жылдың 2-ші қыркүйегінде дәл осы уақытта тікелей эфирде қайта жолыққанша. Мәселенің желідегі парақшаларына хат-хабар жолдасаңыз болады. Қаперіңізде болсын, мәселе мақұлмен емес, ақылмен шешіледі.